атаулы әлеуметтік көмекті дұрыс өлестірмеген әкімдіктің қызметкерлері де қатаң жазаланбақ бүгін өткен брифингте министр біржан нұрымбетов осылай деді атаулы әлеуметтік көмекті алу үшін қолыққа барғандардың қатары артқандықтан үкімет 38 мұн адамның төлемін қайта есептеген мемлекетті шығынға батырғандардың кесірінен 23 үш адамға көмек беру тоқтаған случае бұл жағдайда атаулы әлеуметтік көмекті алаяқтық жолмен алғандар ғана кінәлі емес мал мүлкін жасырғандармен қатар осы көмек түрін белгілеумен айналысқан мамандар да жазаланады жергілікті атқарушы органдар қызметі жұмысының ақ қарасы өткен тоғыз ай бойынша тексеріледі әкімдерге бұл жөнде тапсырма беріліп қойған атаулы көмекті ұйымдастырғанда өрескел заң бұзушылықтарға жол берген қызметкерлер тиісінше жазасын алады